Ретро әндер кезеңінің бірінші бөлімінің соңғы қатысушысы Нұрлыбек Байнияз. Нұрлыбек, керемет ән, керемет орындау. Бұл орындау қазылар алқасының ойынан шықты ма, әлде шықпады ма? Біздер дәл қазір білетін боламыз. Еркін мырза. Нұрлыбектің орындауы әрине бізді өкпелеткен жоқ. Өте жақсы шықты әніңіз. Енді өзінің табиғаты сондай сияқты, сәл өзін қатты салмақ тұстайды екенде. Әркімнің табиғаты әртүрлі ғой енді. Бірақ өте мелодиясын, әннің сазын ешқандай бұзған жоқ. Аранжировкасы да мен бірінші рет естіп отырмын бұл аранжировканы. Бірақ енді кішкене әннің арасында бір өзгерістер бола ма деп күтіп едім. Бірақ
кульминациялық бір өзгерістер болады шығар деп күткім. Бірақ ондай өзгерістер аса көп бола қойған жоқ. Жаңағы подпевка кезінде кішкене айтып жатырсың, бәрі таза, жақсы. Бірақ жалпы айтқанда өте жақсы шықты. Мен балабақшаға барған кезімде кішкене күнімнен бастап осы әнді мен тыңдайтынмын. Ауылда, көшеде, көшенің радиосында осы ән Гүлнар Сиқымбаеваның орындауында тыңдайтынбыз. Сол кезеңіміз есімізге түсіп кетті. Нағыз ретро ән, жүректі қозғаған ән. Рахмет, сәттілік тілеймін. Жігер мырза, өзіңіздің ой-пікіріңіз. Нұрлыбек жауап айтып кетті ғой жаңа әріптесім еркін. Ән енді. Менің ойымша бұл әнге кульминацияда басқасы керек емес сияқты, осы деңгейде орындалған дұрыс сияқты. Менің өзі жеке ойым, өз пікірім. Әдемі шықты, өзіңнің қоңыр дауысың, саған арнап жазылған кәдімгі сенің тональдығың келетін сондай деңгейде орындап шықтың. Бұл жатады оң жамба жататын әннің бірі деп сол. Сенің қан оң жамбасына жатып тұрған әннің бірі екен. Сәттілік болсын. Тәуелсіз сарапшылар, Меңдібек мырза. Ну, мне понравилось все. Я не музыкант, еще раз повторюсь. Но у тебя такой красивый оттенок голоса, хорошая аранжировка, все было гармонично. Единственное, как Еркан сказал, действительно не хватает немножко цвета в этой сцене. Или костюм, или подтанцовка, или что-то может быть добавить, да, какой-то яркости. Все, а так все отлично было, мне понравилось. Мухтар мырза. Не деймін, өйткені мен айтып отырған жоқ бәрі. Мақтап отыр, иә. Ешкім іште бірдеме дейін десем бәрі мақтап отыр, ешкім іште деген жоқ. Баяғы еркін ғой енді, бірдеме шығаратып отырады. Сен өзің шошақтап жүріп бәрін айтатын адам ғой. Біреудің көз салмақтығын көре алмай тұр ғой енді. Сен бәрімізді шындығында қатты ұшықтап жіберген сияқтысың. Ұшығын қатты өтіп кеткен сияқтысың жоқ. Енді кезекте Нұрлыбек келесі кезеңге өте ме, әлде өтпей ме? Жігер мырза. Мен иә деймін. Иә. Әсел ханым. Әнді бір сарында айтып шықтың. Актерлік шеберлік кішкене қосылғанда бұдан да әдемі болып шығар еді. Дегенмен де сәттілік тілеймін. Әрине иә. Иә. Жас келең мырза. Жақсы, мына ескертулер айтылып жатыр ғой. Мен де енді мына әнге көп нәрсенің мүмкін қазіргі мына заманға байланысты біз милизма деген бір милизмист, милизма деген не бір қосылымдылар бар. Соны көп қажет етпейтін әндер негізі. Таза мұқият айтты. Ең біріншіден мұқият айттың. Иә. Дұрыс деп ойлаймын. Аздап бір тонға кішкене жоғарылау болса да ештің етпесет, мүмкін дауыстың мұна тембірін анықтау болып естілетін еді. Дегенмен де ашықтау болатын еді. Иә! Алина, өз жауабың. Әрине, иә. Мен де иә деймін. Қазылар алқасының шешімменен Нұрлыбек келесі кезеңімізге өтіп отыр. Шын жүректен құттықтаймыз. Бәрекелді, сізді екінші кезеңге өтуіңізбен құттықтаймыз. Қазылар алқасына, көрерменге жол таба білдіңіз жүректеріне. Өзіңізге баға беріңізші, мына дайындық кездегі деңгейді сахнада көрсете алдыңыз ба? Дайындық кезіндегі жеткілікті көрсеттім деп ойлаймын, бірақ жаңағы қазылардың алқасының айтқан пікірімен келісемін. Ән бір тонға төмен болған сияқты. Қателік сол отыр ішінде. Оны мойындайсыз. Енді Әсел ханым атап өтті, актерлік шеберлік жағынан қарады ғой, жетіспет деді. Бұл жолда да жұмыстанатын шығарсыз. Иә, келесі кезеңге дейін дайындалып, актерлік шеберлігімізді арттыруға тырысамыз. Келесі кезеңде нағыз кәсіби әнші болып өнер көрсетем деп үміттенесіз. Ендеше сәттілік серігіңіз болсын.